Ал келестік ағайын үшін ауыл шаруашылығы негізгі табыс көзі. Еңбекке епті халқы бар ауданда осы саладағы көрсеткішті одан әрі дамыту мақсатында жиын өтті. Семинарда Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекетінің профессорлары ауыл шаруалармен тәжірибе бөлісіп пікір алмасты. Мал тұқымын асылдандыру, соңғы технология арқылы өнім сапасы мен көлемін ұлғайту басты назарға алынды. Ауданда мал шаруашылығы саласы қарыштап дамып келеді. Бұл көрсеткішке аймақтың шаруаларға көрсеткен қолдауының септігі мол. Жиын барысында жоғары оқу орын профессорлары агроқұрылым басшыларына қолдан ұрықтандыру тәсілін түсіндірді. Аймақта аталмыш әдіс бұған дейін де насихатталған. Қазіргі таңда тиімді тәсілді кәдесіне жаратқан тұрғындардың табысы көл көсір. Мақсатымыз қазір бәріміздің белгілі Қазақстан аграрлық мемлекет. Соның ішінде аграрлық саланың дамуына Қазақстанда барлық жағдайлар бар. Және қазір өте көп қаражатты бөлім жатыр. Десек те, ауыл шаруашылығын дамуы өз деңгейінде болмай жатыр қазір кезеңде. Соны дамыту үшін қазір елбасы да айтып атқан өндіріс пен ғылымды байланыстыру керек. Әрі қарай мамандар Біртілек ауылдық округіндегі шаруа қожалықтың жұмыс барысымен танысты. Мал өсіріп, бордақылау тәсілін меңгерген Дәурен Әлімбаев тиімді тәсіл төрт түлік санын еселегенін айтты. Өз тәжірибесін ауылдастарымен де бөлісіп, ауыл шаруашылығына үлес қосуда. Алда бұл жұмыстарымыз өзінің жемісін береді деп ойлаймын. Себебі бірлесіп жұмыс істейтін болсақ, мынау ғалымдағы жұмыстарды біз бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз ғалымдар тарапынан. Бірге жұмыс істеп, яғни осы саладағы кемшіліктерді немесе технологияларды бақылауда ұстап. Ауданда мал шаруашылығын дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалардың орындалу тәртібі жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Үкіметтің қолдауының шарапаты бүтін бір ауданның дамуына сеп болып отыр. Келес ауданынан Дидар Өмірзахова, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.